1991 жыл, 26 желтоқсан. Тәуелсіз Қазақстан Қытай Халық Республикасымен ресми түрде сауда-экономикалық байланыс орнатты. Бұл тамада құрылғаннан кейінгі кезеңде мемлекетіміздің өзге елмен жасаған алғашқы дербес ынтымақтастық қадамы еді. Келісім аясында Қазақстан мен Қытай сауда-саттықта қолайлы тәртіп енгізіп, инвестиция тарту тетіктерін жетілдіруге және бірлескен кәсіпорындар ашуға уағдаласты. Осылайша тәуелсіз жас мемлекет алыс жақын шет елдерден қаржы тарту тетіктерін игере бастады. Ширек ғасырдағы Орта Азия мемлекеттерінен келген инвестициялардан 85% Қазақстанға келді. Неге? Өйткені ішкі ахуал, саясат, мына мемлекеттің басшысына деген сенім соның арқасында. Шет елде жүрсек, бәріміз білеміз ғой. Қазақстанды айтсаң, Қазақстанды бірінші Назарбаев, Қазақстан Байқоңыр деп сөйлеп айтады. Сондықтан мінекей осындай үлкенді кішілі проблемаларға тұрақты түрде өзі жауапкершілікті мойнына алып, өзі лайықты жауап беріп отқан елбасымызға біз әрине ризашылығымызды білдіреміз. Осы елдің бағытын анықтау, жол табу, осы ұлы державалардың арасында өзіміздің ұпайымызды толықтай шойып алмай сақтап қалу үлкен бізге мақсат болып, стратегиялық мақсат болып қала береді. Осы күндер Алматыда Қазақстан мен Куба арасында сауда-саттық жөнінде келісім орнады. Қазақстан Кубаға түрлі түсті және қара метал, мұнай және ауыл шаруашылығы өнімдерін тасымалдайтын болды. Ал бостандық аралы елімізге қант шикізатын жеткізетін болып келісті. Алыс жақын шетелдермен сауда-экономикалық байланыс орнап жатқан тұста елде жекешелендіру үрдісі басталды. Жалпы 1991-1992 жылдары мемлекет меншігіндегі 6000-нан астам нысан жекешелендірілді. Колхоз-совхоз тарап кеткеннен кейін бұл қалай өмір сүреміз дегендей жағдайлар да болды. Сосын енді жекешелендіруге ана экономиканы нарықтық рельске көшіру ол әрине оңай болмады. Бізде бір шаруашылықтың басшысы айтқан екен, мен мына нарықтың жаңағы жекешелендірудің несін дұрыс түсініп тұрған жоқпын, бірақ мен елбасына сенемін. Сондықтан солай жасаймыз деп сөйтіп айтқан, осында бір әңгіме болған. Экономикалық проблемаларды шешу ол кездегі ең басты мәселе болды. Тек сол арқылы ғана халықтың әлеуметтік мәселесін, әл ауқатын шешуге мүмкіндік болды. Бұл қадам халық сенім білдірген президенттің тарапынан жасалған үлкен көрегендік қадам болды. Шыны керек кеңес одағының құрамында болған, жер көлемі бойынша дүние жүзінде 9-шы орын алатын байтақ ел Қазақстанды осыған дейін әлем халқы жақсы біле қойған жоқ. Қазақстан Республикасының бір топ депутаттарымыз біздер мына Оңтүстік Африка Республикасына бардық. Олар қазіргі тілмен айтқанда Қазақстанның тәуелсіздігін факспен мойындаған, бірақ білмейді Қазақстанды. Сонда бізге бірінші айтқан олардың сұрағы, сіздер кімсіздер? Біз сіздерді картадан таба алмадық. Бұлар Совет үкіметінің картасын іздейді деген ғой. Қазақ деген кімдер? Сосын ойлайды екен, бұл Ресейдің құрамында колонияда отаршыл ел болған, бұлар орыстанып кеткен бір діннен айырылған сондай бір халық екен деп ойлады. Тәуба, тәуелсіздіктің арқасында 30 жылда Қазақстанды әлем таныды. Мәдениетін, өнерін дүние жүзіне паш етті. Біріккен ұлттар ұйымының белді де беделді мүшесіне айналды. Сыртқы саясатта әсіре шешім қабылданған жоқ. Ешкімен жаға жыртыспады, қабақ тыспады. Геосаяси серіктестер тапты. Түркі елдері Ресей, Қытай, Еуропалық одақ пен ақш, таяу шығыс елдермен жан жақты байланыс нығайтты. Жылы шырайлы алыс берістің нәтижесі болар. Қазір әлемнің көптеген мемлекеті Қазақстанды тұрақтылықтың туы жықпаған, дамудың даңғыл жолына түскен айбынды, абыройлы ел ретінде таниды. Қазақ елі ядролық қарусыздану, атом энергиясын бейбіт мақсатта пайдалану сынды үлгі боларлық істермен де әлем назарында. Тәуелсіз мемлекеттің қалыптасуы оңай шаруа емес. Кеңестік республикалық одағы тарағынан кейін елбасымыз Қазақстан мемлекетін әлемдік қауымдасқа кіргізді, үлкендер атқарды. Елбасымыздың нағыз толыққанды, жан жақты, дүниежүзілік деңгейдегі заңғар
қайраттыр екенін көрсетеді. Маргарет Тэтчердің айтқан сөзі бар. Дүниеде санаулы 4-5 әлемдік қайраткер болса, соның бірі Нұрсұлтан Назарбаев деп айтқан болады. Жаңа жыл қарсаңында Қазақстан министрлер кабинетінің шешімімен жоғары және орта арнаулы оқу орындарында оқитын студенттердің шәкіртақысы өсті. Мұхтар Әуезов, Шоқан Уәлиханов, Ыбырай Алтынсарин, Александр Затаевич, Мұхан Төлебаев, Шәкен Айманов сынды белгілі тұлғалар атындағы стипендиялар 50 сомнан 180 сомға дейін көбейді. Сонымен қатар, Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің студенттері де енді 180 сом көлемінде шәкіртақы алатын болды. Әсіресе ғылым жүйесінде үлкен өзгерістер басталды. Сол кезде елбасы ең басты қиындыққа қарамай осы ғылым саласына ерекше көңіл бөріп, біздің ғалымдарды қолдауымыз керек деп. Ал білім саласына жоғарғы оқу орындарын студенттердің стипендиясын төмендетпеуіміз керек. Қандай экономикалық қиындық болса да біздің мектептеріміз жұмыс істеу керек. Біз тек қана алға жылжуымыз керек. Осы күндері Алматыдағы Қазақ мемлекеттік университеті, Қарағанды университеті және Қазақ политехникалық университеті жанынан интернаттар ашылды. Мұнда мектеп оқушылары жоғары оқу орнына түсу үшін даярлықтан өтіп қана қоймай, ғылыми жұмыстармен айналысуға да мүмкіндік алды. Отандық белгілі ғалымдар дәріс оқыды. Кешенді жұмыстарды үйлестіру ғылым академиясы мен халыққа білім беру министрлігіне жүктелді. Бәрі стандарттың бәрі Москвада бекітілетін. Оқу стандарттары басқа, өзіміздің оқу стандарттарымызды реттей бастадық. Жаңа оқулықтар жазу керек болды. Осының бәріне сәйкес білім оқу саласына байланысты заң қабылданып, бізге жаңағы Қазақстанның өзінің стандарты болады, өзінің оқулықтары болады. Енді біз өзіміз бекітеміз жаңағы ғылыми атақтарды деп, біздің еліміз өзі жаңағы білім ғылым жүйесін реттей бастады. 1990-ның 26-сы күні Швейцария мемлекеті Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін ресми түрде таныды. Осы күні ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа Швейцария конфедерациясының вице-президенті Рене Фельберден жедел хат келді. Фельбер мырза Қазақстанның және оның халқының көркеюіне шынайы тілектестігін білдірді. Жоғары мәртебелім, сізге Швейцария Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін танығандығын және дипломатиялық қарым-қатынас орнатуға мүдделі екенін хабарлауды өзіме үлкен құрмет деп санаймын. Қазақстан мен оның халқының гүлдене беруіне менің ең шынайы ізгі тілегімді қабыл алыңыз. Осы күні кеше ғана отставкаға кеткен Михаил Горбачев Мәскеуде журналистермен кездесті. Октябрьская қонақ үйінде өткен басқосу 2 сағатқа созылды. Кеңес одағын ыдыратуға мен қарсы болдым, қазір де қарсымын. Кешегі алып одақтағы билікті, өкілеттілікті бөлуге болады. Бірақ мемлекеттердің арасын алшақтатуға болмайды. Әр қадам келісім мен ынтымаққа бастайды деп ойлаймын. Әрбір шешім халық пен оның өмірін ойлай отырып қабылдануы тиіс. Отставкадағы саясаткер өз сөзінде кеңес одағын сақтап қалудың мүмкіндіктері болғанын және болашақта ірі реформаларды жалғастыра беру қажеттігін тағы бір мәрте айтты.